Менің әр кездесуді ашардағы оқитын өлеңім «Жүрек жарды» деп аталатын өлең, содан бастайық. Аз емес досым, жауым да менің жоқ емес. Тіршілік маған кейде той, кейде төбелес. Майысып кетер, үзіліп кетер соққанға солқылдап тұрған көк талың, бірақ мен емес. Еменмін деуде, терекпін деуде жөн емес. Қайыңмын әппақ, басқа ағаш маған қол емес. Өлгеннің бәрін көшірісетін жалғаннан, күнәсі қалың табыттақтай да мен емес. Есілдің бойын, қызыл жар төсін көмкерген қайың де мені көшпейтін туған өлкемнен. Басыма менің ақ қайың ғана ектерем, жұлқысып жүріп жығылар болсам ертең мен. Қайыңнан шапқан қайығым менің тербеліп барады жүзіп, желкенін ерке жел керіп. Жырларымды алып барады менің қайығым, сәлемдескелі келешек күнге қол беріп. Жырымды сатпан ешқандай қызық думанға, жанымның әппақ сәулесі жатыр жырларда. Қанаты талмас ақындықпенен қыран жыр арман ғой, арман Абайдан кейін туғанға. Өзінің сүйген ақыны көріп мен елім, көкірегінде жатталып қалса өлеңім, шырғалаң болып шындыққа жеткен Фаустай, аялда зәмәт, кереметсің сен, жер едім.